Терезе алдында буы бұрқырап, балбырап бауырсақ жатты. Жүзінде күлкі ойнайды. Ол ақырын қозғалып, таңғы күн нұрымен көк шөпке қылып етіп секіріп түсті. Ауылдан ұзап, шаң шығарып, ну орманға қарай зымырай домалап кетті. Кенет бұта арасынан қоян атып шығып, бауырсақтың жолын бөгеп тұра қалды. Бауырсақ тоқтай қалып, таңырқаған қоянға көңілді әнін шырқай жөнелді. Атамнан да қаштым, әжемнен де қаштым, енді сенен қаштым. Қоян ұстамақ болғанда, ол құлақтардың арасынан зу етіп өте шықты. Орман ішінде үстіне жилет киген, айбатты сұр қасқыр оны күтіп тұр екен. Бауырсақ еш қорықпастан, қасқырдың тура алдында батыл әнін бастады. Атамнан да қаштым, әжемнен де қаштым, қояннан да қаштым, енді сенен қаштым. Аш қасқыр тап бергенде, ол аяқ астынан ептілікпен домалап үлгерді. Қасқырды артқа тастап, орман соқпағының соңындағы жарыққа сіңіп кетті. Өзен жағасында қорбаңдаған дәу аю жүр. Бауырсақ оның жанында кіп-кішкентай. Атамнан да қаштым, әжемнен де қаштым, қояннан да қаштым, қасқырдан да қаштым, енді сенен қаштым. Тау өзеннің үстіндегі мүк басқан бөренемен абайлап домалап өтті. Алтын сәуле төгілген сиқырлы орман ішінде ол сапарын еркін жалғастырды. Қайынға сүйеніп тұрған қу түлкі оған жалған күлімсіреп көз салды. Түлкі өтірік естімеген болып, құлағын бауырсаққа жақындата түсті. Аңғал бауырсақ секіріп барып, түлкінің дәл мұрнының ұшына қона кетті. Ол бақыттан көзін жұмып, өзінің ең соңғы әнін шырқап тұр еді. Атамнан да қаштым, әжемнен де қаштым, қояннан да қаштым, қасқырдан да қаштым дей бергенде, түлкі оны жоғары атып жіберді. Күн батқан аспанда ол соңғы рет көрінді. Кең дала. Тек жерде қалған алтын үгінділер. Соңы